Өңірімізде өрт қауіпі азаймай тұр. Өткен жылы облыс аумағында 16 дала өрті тіркелген. Бұл көрсеткіш 2016 жылмен салыстырғанда 3 есеге көп. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары Сағынды Құлықпановтың төрағалығымен өткен жиында айтылды. Жыл сайын аймақтарда табиғи өрттер қайталанып тұрады. Басқосуда жауапты мекеме өкілдеріне қызыл жалынның алдын алу туралы айтылды. Сондай-ақ отырыста Ақжайық табиғи резерватында орын алған өрт оқиғасы туралы да айтылды. Өрттен адам шығыны тіркелмегенімен тілсіз жаудың салдары әлі күнге дейін зерттелмеген. Осыған орай Сағынды Құлықпанов жауапты мамандарды жауапқа тарту керек қажеттігін баса айтты. Көз алдымызда, аяқ астымызда 21 гектар жануатыр. Оның өрті басталды, оны неге көрмейді? Неге ондай көлемге ол көтеріледі? Жақсы болғаныс болды. Ар жағын енді осы мәселені көтеріп тексерсіз, неге түсінбайсыз? Жауапкершілік болмаса, бола береді. Не болса да, адам өзінің ісіне, өзінің жұмысына жауапты болмаса, жауапкершілік болмаса, жүре береді. Болды ма, болды. Тағы да жаңа тәртіп. Күн тәртібінде мал ұрлығының алдын алу мен шомылу маусымындағы қауіпсіздік ережелерін сақтау мәселелері де қозғалды. Өкінішке орай жыл сайын суға кету фактісі көбейіп тұр. Өңірімізде суға түсуге рұқсат етілген 2 жағажай бар. Жиында бұл аздық ететіндігі қозғалды. Сондықтан биыл оның қатарын тағы 4 жағажаймен толықтыру жұмыстары жүргізіледі.